Ата-аналар және мектеп бітіруші жас түлектер. Өзің менің өлшеусіз нарқым менің, асқартау, арқа тұтар алтын белім, ұядан ұрпағыңды ұшырмаққа, қош келдің, айналайын халқым менің. Жас жүректің өмірлік құштары гүл, бағбан ұстас баулыған құстары бұл, қоштасып бүгінгі күн ұясынан, сол құттардың бір тобы ұшқалы тұр. Бұл соңғы қоңырау мерекесі тарихи оқиғаға толы түсті. Бүгінгі соңғы қоңырау мереке тарихи оқиғаға толы түсті өткелі тұр. Бүгінгі Қазақстан қалыптасқан мемлекет үлкен геосаяси маңызы бар ел. Ең бастысы ол орасан зор әлеуметті және өркендейтін болашағы бар ел. Еліміздің болашағы жастар әр кезде ел абыройын асқақтатарына кәміл сенеміз. Биылғы 2019 жастар жылы баршаңызға құтты болсын. Кеше ғана тұлымдары желбіреп, жүректері лүпілдеп, мектеп қабырғасын имене аттаған ұл-қыздарымыз ойы толып, бойы өсіп, алтын ұя мектебімен қоштасқалы тұр. Бүгін алғашқы қоңырау мен соңғы қоңыраудың арасын жалғаған 11 жылдың мәреге жеткен күні. Бүгін мектебім, ұстазым деп көңілін қимастық кешкен күн. Бүгін атаң ақ жол тілеп, ақ бата берсем деген күн. Бүгін әжең ерке ұланның ер жеткенін көрсем деген күн. Бүгін әкең қызым бой жетті деп мақтанған күн. Бүгін анаң ұлым ер жетті деп шаттанған күн. Бүгін ұстазыңның жаңында шәкірт болып соңғы рет топталған күн. Бүгін арман қуып алысқа аттанған күн. Бұл күн мектеп тарихында мектеп бітіруші түлектер есімде мәңгі өшпейтін күн. Бүгінгі біздің салтанатты жиынға мектеп түлектері 10, 20, 30, 40 жылдық кездесу келіп отыр. Ендеше салтанатты жиын алаңына ағапкелерімізді қошеметпен ортаға шақырамыз. Кездесуге келген түлектерімізді шақырамыз. Балалық шақ өткеніне, қош айтысып сүйікті мектебімен,
тұғырдан түлеп ұшқан жас қырандар аттанып барады өмір күттеміне. Алтын Ия мектебінің табалдырғынан үлкен өмірге ұшқалы отырған мектеп бітіруші түлектерімізді құрметпен ортаға шақырамыз. Кішкентай ғана бірінші сынып оқушылары тұр. Ол оқушыларға да тілейтінім, биылғы алғашқы оқу жыл аяқталуымен құттықтаймын. Алғашқы қадамдарыңыз құтты болсын, құрметті бүлдіршіндер. Жаңа ғана міне бәріміз ортада көріп тұрмыз. Мына мектебіміздің жетістіктерін қолдарында тұрған мақтау қағаздары сыймай тұр, мұғалімдер де, оқушылар да. Мына өзіміздің Қарашоқы орта мектебі аудан бойынша 52 орта мектеп бар. Сол 52 мектептің алдыңғы мектептерінің бірі. Ұстаздарымыз өте өнегелі, білімді. Осы мектепті басқарып отырған Гүлшат Сейдолдағызы өзіңізге және осы ұстаз ұжымына айтатыным, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға береке және ерен еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Алдағы жаздық демалыстарыңыз сәтті болсын. Келер алдағы жылдарда көптеген жақсы жаңалықтар мол болсын демекпін. Және бүгінгі ортамызда бізге қадірлі 10 жылдықтар, 20 жылдықтар, жаңа айтып жатыр ғой енді 30 жылдықтар, 40 жылдықтар мектеп түлектері келіп отыр екен. Осы мектебімізді қаншама жыл өтіп кетсе де ұмытпай келіп отырған өздеріңізге осы ауыл тұрғындарының атынан және осы барша халықтың атынан алғысымды білдіре отырып, бүгінгі кездесулеріңіз сәтті болсын. Әр уақытта осындай көңілді болып жүре беріңіздер. Ойда қырда жүрген балаларыңыз аман болсын. Орталарыңыздан бір-бірлеріңізді жоғалтып алмаңыздар. Бәріңізге амандық тілеймін. Тағы да мерекелеріңіз құтты болсын. Барша халықтың заманы тыныш болсын деймін. Рахмет. Құрметті ұстаздар, құрметті мектеп бітіруші түлектер, сіздерді бүгінгі 25 мамыр оқу жылының аяқталуымен шын жүректен құттықтаймыз. Міне біз 99 жылы осы мектеп табалдырығын бітіргенімізге көзді ашып жұмғанша 20 жыл уақыт өтіпті. Құрметті мектеп бітіруші түлектер, сіздерге тілейтінім міне үлкен өмірге қанат басқалы отырсыздар. Басып отырған қанаттарыңыз қалмасын. Алдағы емтихандарыңызды пісіріп, өмір деген теңізден өз жолдарыңызды табуға шын жүректен тілектеспін. Құрметті ұстаздар, осы міне мектеп бітіргенімізге 20 жылдың қасы болды. Барлығымыз міне 40 жылдық міне менің анамның бүгінгі сыныптастары да келіп отыр. Біз мектеп бітіріп отырған кезде, сіздер сияқты мектеп бітіріп жатқан кезде анамның сыныптастары біз сияқты 20 жылдыққа келген. Құрметті анамның сыныптастары сіздердің келген аяқтарыңызға гүл бітсін. Құрметті ұстаздарым, сіздерге мың да бір рахмет. Міне осы 99 жылы мектепті аяқтап осы барлығымыз республикада, республиканың көлемінде, облыс көлемінде қызмет атқа білікті маман иесі болып тұрмыз. Осы біздің жемісіміз сіздердің арқаларыңызда деп білемін, құрметті ұстаздар. Біздің Қарашоқы орта мектебі республика көлемінде, облыс көлемінде білікті бір мектептер қатарында. Өте қуанамын да соны көріп. Осы мектептен мен тәлім тәрбие алып, білім алғаныма өте қуаныштым. Осы біздің жетістіктеріміз ұстаздардың арқасы. Сіздерге мың да бір алғыс. Гүлшат Сейдоллаевна, сізге рахмет. Ұстаздар, сіздерге рахмет. Қонақтар, келген қадамдарыңызға гүл бітсін. Бақытты болыңыздар, еңбектеріңізге жеміс. Аяулы ұстаздарым, отбасыларыңызға береке, бірлік. Қазақстанымыз тыныш, заманымыз тыныш, аспанымыз ашық болсын. Рахмет сіздерге. Құрметті ұстаздар, оқу бітірушілер, ата-аналар, бүгінгі оқу бітіру күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге тек қана денсаулық, түлектерге ақ жол, алдағы емтиханды ойдағыдай тапсырып, алдағы өмірлеріңіз ашық болсын деп тілейміз. Ұстаздар, сіздерге үлкен рахмет, сіздерге тек қана табыс. Рахмет. Мектеп бітіруші 20 жылдық түлектердің атынан дене шынықтыруға қажетті міне доптар, әнкі сабағына қажетті микрофон және мына мектепке достопримечательность дейді ғой, келіп алғыр оқулық деген.
осындай сый-сияпатыңыз бар. Рахмет. Бүгін микрофонымыз жұмыс жасаған түреді дұрыс жақсы болды. Рахмет сіздерге үлкен. Қымбатты мектеп бітіруші түлектер, алғаш қолына гүл шоғын алып, мектеп табалдырығын аттағаннан бері 20 мыңнан аса қоңырауын естідіңдер. Ал бүгінгі қоңырауыны ерекше. Ол мектеппен қоштасар соңғы қоңырау. Ол балалық шақтың өмір белесіне асыратын қоңырау. Жүректер лүпіл қаққан тимастық пен қуаныш, аңсау мен арман сезімдері араласқан. Осынау сәтте шәкірттің сәттің соңғы өмір жолының алғашқы қадамында тұрған жас түлек. Ендігі сөзді сендерге береміз. Зула бітті, енді алмаймыз өмірде бағы 5 мін түртті Қошласып өзіңбей, шашығып көзіңнен Алғашқы махаббатымды таптым өзіңнен Әрбір қылсақты күнді қатты сағынамын Әрбір қабырғаңа есімде қырып жазылғаны Алтын ұям білім ордасы Ешқашында ұмытылмасын Мам, жетелеп апырғаның есімде Енді болдың бәрін көсінгенде Шықпаған есебімді, салмаған суретімді Күлемін еске алып сол кезімді Жетелеп апарғаның есімде Енді болдың бәрін көсінгенде Шықпаған есебімді, салмаған суретімді Күлемін еске алып сол кезімді Қолтың ұям, сені қалыша қиям Қол болғап жаңа өмір, басталар жаңа Есімде соңғы парта Екінші аттанамыз Үйдетті қалтырмай артта Маған қымбат қалам Маған қымбат бүйім қаншама Шаштарыңызда ағаттым Ма қара бала Үлкенге жол бер Бірінші өзің амандас Балам қанқымай сапақтан кейін Неге бар қайта қайтарғым келеді Сәби күні кешегі Ұмытпаймын ұстық ұям Алтын бесігім Мам, жетелей бапырғаның есімде Енді болдым бәрін көсінгенде Шықпаған есебімді, салмаған суретімді Күлемін еске алып сол кезімді Жетелеп апырғаның есімде Енді болдым бәрін көсінгенде Шықпаған есебімді, салмаған суретімді Күлемін еске алып сол кезімді Құлатымдайым, сені қалыша қиям Құл бұғап жаңа өмір Басқала жаңа қадам Қош болатын ұям Сені қалыша қиям Қол болап жаңа өмір Басқала жаңа қадам Қош болатын ұям Сені қалыша қиям Құлға жаңа өмір Басталар жаңа Thank you.
айтыңдар. 1999 жылы мектеп табалдырған 11-ші сыныпты бітіріп, үлкен өмірге қадам басқан осындағы ағаларымыз бен жеңгелеріміз 20 жылды артқа тастап, ұлағатты ұстаздарын төрге шығарып, керемет алыстан жақыннан баршасы тамаша бас қосу кешіне жиналып отыр екен. Ендеше ортаға ұлағатты ұстаздарымыз мектеп табалдырығында білім нәрін кеудемізге толтырған ұстаздарымызды төрлетуге ортаға шақырайық мінеке. Ұстаздар бауымы келе жатыр, құрметпен, қошеметпен шақырайық. Балаларыңыз бүгінде бір-бір үйдің асқартаудай әдесі болып, 20 жылды артқа тастап сіздерді осы бір мерекелеріңізбен құттықтап, арнайы бас қосып сіздерді төрге шығарып отыр. Ендеше сіздердің 20 жыл бұрынғы оқушыларыңыз, шәкірттеріңіз тамаша жұрт басып ортаға келе жатыр екен. Ортаға түлектерді шақырайық. Қарашоқы ауылында 1999 жылы мектеп табалдырығын аттаған шіркін көзі естейді. Сондықтан да ұлағатты ұстаздарыңызды төрге шығарып, осынау керемет бір мерекелі бас қосуларыңызға қош келдіңіздер деп, баршаларыңызды ұстаздарыңызға шақырайық. Ендеше төрге бастарыңызды төрлетіңіздер, алтындай бастарыңызды ұстаздарыңыздан табайық. Келіңіздер ағалар, құрметті қанымдар мен мырзалар, төрлетіңіздер. Let's go.
әйел ағалар, көрдіңіздер, отырыңыздар, жайғасыңыздар.
құрметті ағалар, жеңгелер, осы қазақ шіркін ұлан асыр дастархан жайып, той бастап, қызықшылығын тойлатқанда тектілігін білдіріп, қазақ екенімізді білдіріп, әумин деп ақ дастарханға ақ бата беріп жатады. Ендеше рұқсат болса, осында төр бастап келіп отырған біздің ұлағатты ұстаздарымыздың арасынан ағаларымыз отыр. Сол кісілерден барып бір тамаша ақ батамен бастағанды жөн көрдік. Себебі неге десеңіздер, бүгін қасиетті де ораза айымен тұспа-тұс келіп отырған тамаша мерекеміз қабыл болсын деп те бір жағынан дұға тілейік, осындағы ағамыздан болсын. Әумин. Әу құдай оңдасын, оң жолына бастасын, еш амандық болмасын бастарыңа, амандық берсін, астарыңа адалдық берсін, дастарқандарыңа байлық, елдеріңе саулық берсін, өмірдей жолдарың болсын, жолдарың жолдасын, қазір болсын. Әумин, ай бәрекелді, тамаша ақпада берген бүгінгі ұстазымыздың атырмеген есіміз кім? Рахымберді. Рахымберді ағамыздың керемет ақпадасы қабыл болсын. Енді аға сізге бір бата берейші, әумин деп қол жайықшы. Бата мен ел көгерер дейді ғой. Сондықтан да мынау тамаша ақ батаңыз қабыл болсын. Өміріңіз жайлай берсін, айтқаныңыз айдай келсін. Мынау иығыңызда жап-жас шапаныңыз болсын. Иығыңызда сақалыңыз болсын. Айтқан сөзіңіз қашанлар мақал болсын. Оң жағыңызда жеңгем, сол жағыңызда жап-жас тоқал болсын деп қояйын. Әумин. Ағам риза боп қалды, риза боп қалды, көріп қалды. Бәрекелді, мынау енді құрметті ұстаздар, ақ батамен ашық деп жарияланды. Ендеше өздеріңіздің құрметтеріңізге әзірленген 60 түрлі тағам мен 70 түрлі сусынан 60 жеп отырыңыздар. Бүгінгі тамаша тойымызда, тамаша мерекеміздің басын тамаша әсеммен ашқанды жөн көрдік. Ендеше ауыздарыңыз дәмде, құлақтарыңыз әсем әнде болсын. Қазақтың шаңырағынан той мереке кетпесін ардақтағай. Неткен, неріп қатейіп тұрған шапалақ мұнауай.
Рахмет. Мынау әйел адам ертеңіне алаңдайды. Мақтағалы тұрған жоқпын сараң байды. Қойбырмай, жұрттың бәрі қара жолға тойға барсаң, ешкім қол соқпайды деп жамандайды. Жамандайтын адамдар жамандасын, жұрттың бәрі қара жолға олын көре алмайды. Өйткені ешбір халық сіздер ұқсап, ән айтқанда шапалақ соға алмайды. Өйткені ешбір халық сіздер ұқсап, тілектерге құлақты сала алмайды. Дүниені төрт айналып шарласаң да, қара жолқының тойындай бола алмайды деуші еді, сол рас па? Ай, бәрекелі. Мынау өнерді бағалап, құрметті қонақтар, шапалақ ұрып отырыңыздар. Мынау қазақтың тойында асабаны қоздыратын шапалақ дейді ғой. Мынау адамды қоздыратын махаббат дейді. Мынау сиырды қоздыратын оқалақ деп жатады. Сондықтан да реті келсе, шабыт беріп, шапалақ соғып отырыңыздар. Мынау әр мемлекеттің өзінің шапалақ соғуы әртүрлі, құрметті қонақтар. Мен мынау Россияға естідім, Россияға ортаға бір өнерлі бала ортаға шығып өзінің өнерін көрсетсе, Россияның халқы, орыс халқы орнынан тұрып кетіп жаңағы өнерпазға: «О, браво, еще, еще, еще» деп шапалақ соға деген. Ананы естіген жаңа орыстың баласы одан сайын шабыттанып өлең айта деген да. Мынау Америкада да сондай екен. Америка халқы да сондай екен. Ортаға бір бала ән айтып немесе өзінің өнерін көрсетсе, Американың халқы да «Браво, еще, еще, yes, yes, I love you» деп шапалақ ұра деген. Мынау қазақта қандай? Қазақта ортаға бір бала өзінің өнерін көрсетіп шықса, төрде отырғаннан тәтелерім сияқты кісілер «Мынау жетіс қатты ғой» дейді екен ғой. Сондықтан да бүгінгі тойды нұр қылайық, бүгінгі тойды гүл қылайық, бүгінгі тойды сондай ғасырға белгісіз ескірмес естеліктің тарихтың таспасында қалдырайық. Құдай қаласа осы төрде отырған ұлағатты ұстаздарымызбен темірдей тәртіпті ағаларымыз, иә ағайларымыз, Құдай қаласа төрт көздері түгел 30 жылдықта бас қосуымызды Алла тағала нәсіп етсін дегім келеді, иә. Бір қошемет соғып қояйық. Бәрекелді. 40-50 жылда сіздер шаршамай төрде отыра беріңіздер деп тағы бір қошемет соғып қояйық. 80 деп айта берейін ба? 70-80 деп отыра беріңіздер, иә. Мына өткенде Алдараспанда мына туғаның жақсы бір, иә, әзілі шығып жатыр ғой. 120-ға келген, өзінің баласы 80-ге келген, иә, 80-дегі баласына неғып жүрсің, қайтсай шаршаңға, сенді той қойып жатып қой. Сондықтан да бір бірлеріңізді қимай, бір бірлеріңізді қашанда сыйлай, тамаша төрден табылып, тамаша көріп беріп отыра беріңіздер. Мереке тағы да құтты болсын дегім келеді. Ендеше, құрметті, бүгінгі бас қосуымыздың аса қадірменді қонақтары, енді бүгінгі тойымыздың, бүгінгі бас қосуымыздың, мерекеміздің тамаша құттықтау сөзі, алғыс тілегін арнау үшін осы айтып өттім ғой, 1982 жылғы бүгінгі ағаларымыз бен қыздарымыз келіп отыр. Сондықтан да осы ағаларымыздың кезінде тамаша ел үшін, ауыл үшін, қазақтың білім сапасын көтеру үшін тамаша мектебімізді алға сүйреп, тамаша өзге аудандардан белсене өзінің көрсете білген осында біздің мектеп директоры Фарида апайымыз бастап келіп отыр. Және де қазіргі таңда тамаша ауылымыздың білім дәрежесін көтеріп отырған осында Гүлшат Сейдуллақызы келіп отыр. Сол қос директорымызды, қос алақанымызды қаттырақ-нақтырақ түйістіріп ортаға шақырайын. Келіңіздер! Тамаша өздеріңіздің ұл қыздарыңыз ғой. Сол кісілердің тамаша мерекесі, сіздердің осындай жетістіктеріңіз деп білеміз.
сондықтан да арамызда мәңгі жүріңіздер. Осындай керемет балаларыңызға, ұл-қыздарыңызға ақ тілектеріңіз болсын, сіздердің де мерекелеріңіз құтты болсын. Еді, бүгін мынандай кездесу болып жатыр. Бір жағынан толқып тұрмыз. Сіздер енді мына 20 жылдық түлектер, 20 жыл бұрын осы мектепте 1999 жылы Қарашоқы орта мектебінің есігін 88 жылы ашып, 99 жылы сіздер шығып кеттіңіздер. Сол кезде біз сіздерге ақ жол тіледік, үлкен азамат болыңыздар дедік. Әрине, баласы атқа шапса, анасы тақымын қысады дейді. Сіздер туралы жақсы лебіз естігіміз келді, жақсы нәтижеге жетсе екен деп тіледік. Енді қазір қарасақ, міне бәрдеріңіз, және асаба жігіт айтпақшы, бір-бірінің ата-анасы, отағасы, отанасы болып отырсыздар. Осындай дәрежеге жеткендеріңе мен шын жүректен қуаныштымын. Ары қарай да сіздерге тілейтінім, бұдан да жақсы өмір сүріңдер. Үйлеріңде әрқашан шаңырақтарың биік болсын, үйлеріңіз жарық болсын. Енді осы қарасам, кезінде бізді 20 жылдықта осылай кездесуде бағана да айттым мен. Өзім ойлайтын, ойбай, біз үлкен болып кеттік, уже қандай кәріміз, уже 20 жыл мектепті бітіріп кеттік. А бірақ та бүгін міне жастардың арасына келгеннен кейін мен өзім 60-тан ассам да өзім әлі 40-та сезініп тұрмын. Сіздердің арқаларыңызда. Енді айтайын дегенім, мына осындай өздеріңіздің кездесулеріңізге келіп, осы ауылда тұрмасам да, өшірді өмір сүрмесем де, осындай апайымыз бар еді. Қолымызға аттестатты ұстатып, қолымызды қысып, ақ жолға шығарып салған деп, осылай құрметтеп, қошеметтеп шақырғандарыңызға мың алғыс. Енді сіздерге тілейтін, өзім, мен өз өміріме ризамын. Әрине, әр адамның өмірінде үлкен белестер болады, кейде өкініштер болады, кейде бір сәтсіз жағдайлар болады. Бірақ та мен сіздердің өмірлеріңізге бәрлеріңізге тілейтін. Менің өмірімдегі тек қана жақсылықты берсін. Менің өмірімнен осы асып түсіңіздер. Егер де ұстаздан шәкірт осыса, ұстаздың бақыты дейді. Әрине, сіздер егер озып жақсы нәтижеге жетсеңіздер, біз бақыттымыз. Сондықтан мен сіздерге тілейм, арға қарай, жоғары қарай өрлей беріңіздер. Дендеріңіз сау болсын. Енді не 40-қа таяп қалдыңыздар. Енді бір Аллах тағала қолдаса, бір 5-6 жылдан кейін мүмкін біреулеріңіз құтандалы болып жатасыздар. Қызды ұзатып жатасыздар. Ұлдарыңыз үйленіп жатады. Сол дәрежеге жетіп, құтандалы болуларыңызға тілектеспін. Келесі жылы, келесі кездесулеріңіз 30 жылдық, 40 жылдық, 50 жылдық кездесуге келіп бір-бірлеріңізбен қауышып жатыңыздар. Қатарларыңыз сиремесін. Былтыр өзінің 45 жылдық кездесуі бар еді. Бітіріп тік 55 оқушы бітірдік. 1979 жылы, 73 жылы. Сон былтыр кездестік 45 жылдықта. Сонда тең жартымыз аттанып кетіпті о дүниеге. Сондай жағдай болмасын сіздерде. 80-ге кеп селкілдеп, 90-ға кеп тоқылдап, қатарларын сиремей, бақытты өмір сүруге тілектеспін. Көп нәрсе айтайын деме, бірақ та қазір толқып айта алмай тұрмын. Шын жүректен қуаныштымын, осылай сіздер келесіп, жап жасып болып отырсыңдар. Әрқашан да осылай жап жасып болып жүре беріңдер. Бақытты болыңыздар, аман болыңыздар. Бәрекелді, мінекей, тамаша, сол бір кезді еске алсақ, апайымыз бізге тамаша ақылын айтып, сондай парасатты да болашаққа бақыт беретін апайымыз сол міне әзірде тамаша ақылын айтып, сіздердің орталарыңызда. Сіздер бақытсыздар, осындай балдарыңыз бар, сіз бақытсыз. Осындай тілектері бар, Қарашоқы ауылы бақытты десем артық емес. Бір рет, енді кішкене
не вас первого чтобы кездестрим, сидим кездестрим, а на этот, а по лестнице смена басна, некрет сок капчаш мен жулбен звонит, сон мен этом, эй, всем хазар кадр полицейский вопросы, егер мен сок езде ахыл айтпасам, чашым деп некрет бүйтіп жумасам, сен осы дәрежеге жетер менің десем, білмейм дейт, эй, сен сок, ана бүйтіп ойып бара жатсам, 10-ші класс па, 11-ші класс оқиды. Қыздар партада отырған ғой, шаштарын бүйтіп партаға байлап-байлап тастап, ана қыздар тұрғанда құлайды. Олар риза болады анау. Бір қыз талқыпты. Содан ана тәрбие заучы, кабинетіне шақырып алып, бала орысып жатыр ғой. Содан кейін барды да шашынан жұлып, бүйтіп нетіп едім. Ойбай-ойбай дейді, ей сен басың ауырды ма десем, әрине апай ауырды ғой дейді. А саған кім айтты ана қыздардың басы ауырмайды деп. Мен сенің шашыңмен ақырын ғана жұлдым, сенің басың ауырды. Шашың ауырды. Ал енді анадардың шашы жұлынып, орнынан тұрып, даже біреуі талып қалды. Сонда одардың жаны тәтті емес, сен жаның тәттігім деп айтты деп ұрсып жатырмын ғой әке. Сөйтсем, иә апай, сол кезде дұрыс бізге ұрсыпсыз дейді. Әрине мектеп болғаннан кейін, оқушы болғаннан кейін мүмкін кезінде ұрысқан шығармыз. Бірақ та соның арқасында міне келіп отырсыздар бәрдеріңіз. Үлкен азамат болып отырсыздар. Ол біз ұрыссақ сіздерді жеп көрген емес. Болашақта адам болсын жақсы көргеннен ұрыстық. Сондықтан жәлегім мына кісі айтып отыр ғой, тамада жігіт. Ақылын айтып жақсы өсиет айтып жатыр деп. Сол кезде де егер біз қатты айтсақ, әрине кешірім сұраймыз. 20 жылдан кейін кешірім сұрап тұр дейді. Бірақ та біз сіздер үшін жаман шөп кегеміз жоқпыз. Әрине әлде де жақсылық тілейміз. Әлде де алға бассын, әлде де өркендерің өссін деп тілейміз. Рахмет. Мынау жалпы өзім қарап тұрсам, өзім оқушы мен ұстаздың арасында өзі шаш туралы біраз нәрселер жүреді ғой. Ана ұстаз шашын жылады. Ана оқушысы шашын ағартады, айтыр шаш айтыр. Сондықтан да сіздердің бастарыңыздағы шаштарыңыз апайларымызға ағармасын, иә, тамаша болып жүре беріңіздер. Енді тамаша тілекті ұсынайын. Ал құрметті 20 жылдық кездесуге келген түлектер, бүгінгі кездесулеріңіз құтты болсын. Өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Көздеріңізге көрінген бала шағаның қызығын көріп аман есен, осылай бастарыңыз аман, бауырымыз бүтін боп, сіз біздесіп, сыйласып жүре берейік. Аман болайық, қайда жүрсеңдер де аман болыңдар. Тастарың өрге домалай берсін. Енді мен кішкене айтқым келіп тұр. Фарида Қожымсейітовна директор болғанда мен сіздермен жап-жас завуч болған. Білесіздер, иә? Оқу тәрбие жөніндегі орынбасары болып сіздердің қолдарыңызға аттестатты Фарида Қожымсейітовна екеуміз тапсырған болатынбыз. Сол аттестаттың барлығының толтырылуы ол менің мойнымда болатын. Әсіресе мына қызыл аттестаттар толтыру ол ешкімге доверять етілмейтін, тек қана өзің ғана толтыратын дүние болатын. Қазір енді соның барлығын түгел басқаларға өткізіп беріп, оларды үйретіп, осы Фарида Қожымсейітовнаның қасында 13 жыл орынбасар болып, бүгінгі күні міне 9 жыл мектеп директор қызметін атқарып жатыр екен. Сонда қарап отырсақ, уже 22 жыл өтіп кетті. Ал сіздердің бітіргендеріңізге 20 жыл болыпты. Сонда айтады ғой, енді артыңа қарап қартаясың деп. Кеше ғана жап-жас болып, бүгінгі 11-ші сыныптың оқушылары сияқты 20 жыл бұрын соңғы қоңырау сіздерге соғылса, бүгін міне сіздерге қайтадан 20 жылдан кейінгі тағы да бір қоңырауын соғылып жатыр. Олай болатын болса, не айтқым келеді? Енді балаларыңыз осы қоңыраудың үнін қуанышта, жақсылықта ғана соғуға нәсіп етсін. Мен қазір байқап отырмын, мен басқалар сыртта білмеймін, кімнің Гүлназдың қызы, құдай бұйырса, уже келесі жылы 10-ші сынып, биыл келесі жылы 11-ші сынып аяқтайын деп отыр. Міне, артыңа қарап қартаясың деген осы. Сіздерге аттестат берсек, сіздердің қыздарыңызды уже оқытып жатырмыз. Келесі жылы қыздарыңызға уже аттестат береміз. Сондықтан да алтын белгіге үміткер қолдап келсеңіздер де болады деп айтқым келеді. Гүлназға одан кейін алтын белгісін алғаннан кейін жұмысқа жатуға болады. Енді ең үлкендеріңіз уже мүмкін бітіріп жатқан шығарсыздар, жағы мен білмедім. Сондықтан да аман болыңыздар, бар болыңыздар, бай болыңыздар. Бүгінгі осы кездесу ұзағынан болсын. Бұл тек қана 20 жылдық емес,
жылда кездесіп бір-біреніңізді қимай, қазір енді балаларыңыз кішкене кішірек болып тұр ғой, осыдан былай қарай сіздер өте тығыз, жақсы қарым-қатынаста араласатын боласыздар. Міне, тойдың ауылы алыс емес. Сол кезде қазіргі өлеңдегідей кластастар қайда деп міндетті түрде сол кластастарыңызды іздейтін боласыздар. Сол кезде бір-біреніңізді жоғалтып алмай, сол жақсылықтарыңызды бірге бөлісуге Алла нәсіп етсін дегенмін. Бар болыңыздар, аман болыңыздар. Қайда жүрсеңіздер де ел аман, жұрт тыныш болсын, тыныштық заман болсын. Бақыт тілеймін барлықтарына. Балаларыңның бақытын көріңдер. Аман есен болыңдар. Ай, Фаридина. Фарида апай, Күлшат апай мектебіміздің білім жағын басқарған. Үлкен үміт күтеді ғой жастардан, білім сүйген шәкірттерін жинап ап, әліппемен әріптерді үйретті ғой қинап ақ. Облыс пен аудандарда талай өнер көрсеткен, шәкірттері толып жатыр теледидар газеттерден көрінген. Соның бірі осындағы ағалар, апайлардан А әріпін, тамаша білімдерін үйренген. Алтын ия, мектебіміз тамаша, сол мектептен білім алдық қуана. Шәкірттері биіктерден көрінсе, бүкіл ұстаз қуанады балаша деген келеді. Мінекей осы кісілердің жетістікке жеткендері сіздердің мәртебелеріңіздің биік дегені деп білеміз. Қартаймаңыздар, ортаймаңыздар, арамызда сондай жарқырап жүреңіздер. Сіздердің құрметтеріңізге осы Қарашоқы елді мекенінде өздеріңіздің қыздарыңызды болып өсіп, міне өзінің шаңырағына барып, өнерлі болып барып, тамаша бір мекеменің актрисасы болып қызмет етіп жүрген осында біздің Құралай атты әріптеміз ұстаздар әнін арқалап келген деген сіздер құрметтеріңізге, ал мерекелеріңіз құтты болсын, сіздердің құрметтеріңізге тамаша әсерімен Құралай ханымнан болсын. Ал бір қошемет соғып қояйық. Ал ұстаздар осы ән сіздерге арналады, ұстазым ән ортаға билер шығуларыңызға болады. Кеттік. Жігіттер, ұстаздарымызды ортаға билер шақырыңыздар.
құрамайдай қыздарыңыз ән шашуын өздеріңізге тартып етті. Ал алдарыңыздағы астамен алып ішіп отырыңыздар. Енді осы Қарашоқы ауылының 82 жылғы жігіттері осы мереке Болат дегелі тамаша дайындалды десем артық емес. Осы Болат дегелі мынау енді тамада болғаныма 5 жыл болды. 5 жылдың ішіндегі сондай паникует десем болады. Иә, паникамен жүретін кісілер осылар десем болады негізі. Иә, осы той болады дегелі күніге сондай. Тамада ұмыт кеткен жоқсың ба? Тамада камера болады ғой. Тамада музыкантың қандай деп күніге сондай. Сосын енді осы Азамат ағам мен Қайрат ағам келді. Осында Қайрат балаларыңыз бар ғой. Азамат ағам екеуі келіп, екеуіміз сөйлестік. Қалай болатын, осы той қалай болады? Қалай керемет қыламыз деп тамаша дайындалып жатырмыз. Сөйтіп енді Қайрат ағам айтты. Азамат бауырым, енді өзің здоровыйсың ғой. Өзің дәуісің ғой арамызда. Сондықтан да сенің пейілің үлкен, саған символ болсын деп осы тойхананың үлкенін таңдайықшы деп үлкен тойхананы таңдадық. Сосын үлкен болсын деп жатырмыз ғой енді бәрі. Сосын бұл кісілер дәу бір жылқыны сойды. Үлкен болсын деп. Дәу бір жылқыны сойды. Ұстаздарымыз жесін деп үлкен жылқыны сойды. Сосын жолда Қайрат ағам айтты. Ма бәрі дәу болып кетті ғой. Бір арықтау бір тамаға табайық деді. Сосын арықтау мені тапты осы жерге. Иә, бүгін сол тойда қызмет етеміз. Енді ортаға сол үлкен жылқының етінен әзірленген, иә, тамаша ас мәзірі келіп жатыр. Оларға ұстаздарымыздың алдына ұсынып жатыр. Мінекей астарыңыз дәмді болсын. Мынау осы той Болат дегелі жаңа айтып отырмын ғой, звондайды деп. Керемет қыламыз. Ой, керемет би болады, керемет ән болады, керемет көңіл күй болады деп. Енді соған баршамыз атсалсайық. Себебі бүгін күніге тойланатын той емес, сондай 20 жылдық ол жеткен де бар, жетпеген де бар. Енді осындағы барша дүркілістігін 82 жылғы жігіттер мен арулар тамаша бас қосып отыр. Құдай қаласа қуаныштарыңыз, мерекелеріңіз ұзақтан болсын деп бір қошемет жазып қойсаңыздар. Мынау енді жаңа Фарида апайларымыз айтып жатыр ғой, біздің жолымызды берсін, жасымызды берсін деп. Иә, ұлықтасаң үлкенді ұлықта, жасын береді деп жатады. Құдай қаласа сол кісілердің жасына сіздер жетіңіздер. Иә, осындай сіздер де шәкірт тәрбиелеңіздер. Иә, Фарида ханым, сіз зейнеттесіз ғой да? Иә, міне зейнетке жасқа шыққан, міне бейнетті біз зейнет деп зейнетін көрген. Бірақ Фарида апай осы 82 жылғы бітіруші түлектеріңіздің арасында да, иә, қызметтік, мінсіз қызметтің арқасында зейнетке шығып жатқан адамдар да бар екен ғой. Балдарыңыз бар екен ғой. Осында Азамат атты ағамыз, иә, мына ішкі істер қызметінің тамаша, иә, мінсіз қызметінің арқасында зейнеткер болып отыр, иә, жап жас болса да. Иә, бір қошемет соғып қойыңыздаршы Азамат ағамыз. Зейнет ақысы 150 мың теңге ғой. Тамаша. Осындай бейнетті біз зейнет деп, мынау зейнеттеріңізді көріңіздер. Енді мынау үлкенді айтқан себебім, осы үлкенге жасын береді, жолын береді деп жатады. Мынау бірде осындай ауылды жерде тұратын атамыз бен апамыз жүктерін тиеп алып, қалаға барып, бала шағаның немеренің жағдайын біліп қайтайық деп екеуі пойызға мініпті. Сөйтсем мінген пойызының қасындағы орындықта өздерімен замандас кемпірімен шал отырыпты. Сөйтсе отырған кемпірінің шалы өте пысық екен. Кемпіріне өте көңілді бөліп қарайды екен. Сағатына қарап, кемпіріне жаным дәрі жетін уақытым болып қалды деп кемпіріне дәрісін беріп жатыр дейді. Кемпіріне қарап тұрып, жаным шай ішесің бе деп жүгіріп вагоннан ыстық шай әкеп жатыр дейді. Кемпір ұйықтаса үстіне одеялын жауып, кемпірін өте керемет қарап отқан ғой. Апамыздың іші күйіп кетіп, шалына қарап тұр ғой, шал. Көрмейсің бәрі, жұрттың шалдары кемпіріне қалай көңіл бөліп қарап жатыр. Ой, уақытына қарап дәрісін берді, шай деп еді, шайын әкелді, ұйықтап еді, үстіне одеялын жауып қойды деп жатса,
адам тұрмаған деп, не может бейт өзінің кемпіреме шығар деп айтатын. Солай тақшы, осындағы аға жеңгелеріміз тамаша ортамызда болсын, қашанда ауылымыздың осындай керемет мерекесіне, берекесіне ат салысып, тамаша көріп беріп отырсын. Енді алдарыңызда қастарынан алып шығып отырыңыздар, ысығасының үстінде мазаламайық. Иә, қазақтың алдына ет келгенде мазалама дейді, ас келгенде мазалама дейді. Сондықтан да астарыңыз дәмді болсын. Бәрекелді, рахмет. Ал, құрметті ұстаздар, құрметті сексенегілер, көңіл күй қалай, бүгінгі мерекелік көңіл күйге бір қошып өткеріңіз дейді. Енді, құрметті, бүгінгі мерекелік бас қосуға келіп тұрған қарымдар мен мырзалар, енді осы мен 82 жылғы жігіттермен қазақтың арасынан бір қызсыны және бір жігітсіні шақырайын осы тамаша ауылға ұстаздардың алдына. Бүгінгі 82-лердің бір бет пердесі болатын, үлгі болатындай бір ағамыз шықсыншы бірінші. Бір ағамыз бар ма? Азамат деді ғой. Ай, Азамат десе, Азамат. Ой, бір қош келдің солай. Ассалаумағалейкум. Ой, қолды қысып жүрді ғой. Не деген күштің ауыз. Нау енді осы Азамат ағамызға, иә, подходящий. Нау енді объемды көріп тұрсыздар ғой. Иә, осы кісіге тұратындай ортаға бір қыз шақырай. 82-лердің арасына кім бар? 82-лердің Несі Шапала. Ай, тамаша. Енді екеуіңіз неге шықтық деп тұрсыздар ғой? Енді байқайық. Енді екеуіңіз көңіл күйлеріңіз кереме деген байқап тұрмын. Қолды көтеріп, тамаша көңіл күймен шығып жатсыздар. Енді осы отырған қонақтардың бір настроениесін байқаймыз. Қазір бір керемет музыка болсын, ол ұстаздарға дейін бір билеп, осыға бір келейік. Билеп. Ал дайынбыз ба? Ал дайын болса, пыт-шыт, би, кетті! Сөздің шығы керек бар ғой. Насын есіңіз? Зарина ханымның енді бейін чөті түсінбедім. Бейі сондай ма, пағот қыс сондай ма, әдері барып келді. Бір қошемен соғы қойыңыздар. Енді, мұнау ордаға шығып, міне, өздеріңіздің достарыңыздың алдында, өздеріңіздің ұлағатты ұстаздарыңыздың алдында, мінекей тамаша баста ауылатыр. Енді, мерекелеріңіз құтты болсын. 20 жылдық құдай қалжа айттым ғой, 30 жылдық, 40 жылдық, 50 жылдықты Алла табылам нәсіп етіп, тойлай берейік. Е, мінекей, бүгінде адалынан аш жайып, 12 айдың сұлтаны болған ораза айы мерекесімен сіздердің бас қосыларыңыз пара-пар кеп тұр екен. Сондықтан да бүгінгі айтылып жатқан тамаша ақ тілектер, айтылатын ақ тілектер қабыл болсын деп тілеймін. Енді мұлайлай, осы көп тойларға барам, осындай мерекелік кештерге барам, осы кезде енді білгім келеді да, осы сіздер бізге қарағанда стаждарыңыз көп, өмірді көрдіңіздер, қанша баланың, қанша қыздың әке анасыздар. Сондықтан да мынау енді еркектердің осындағы 82-лердің, жігіттердің намысын қорғап, Азамат ағамыз шығып жатыр. Азамат ағамызға бір қошемет соғып қойыңыздар. Осы жердегі аяулы қыздардың, жеңгелеріміздің несін бастауын осы Зарина ханым бастап жатыр. Сондықтан да Зарина ханымға қыздар қауымы бір шапалақ соғып қойыңыздар. Бәрекелді, енді осында мерекелі кеште айтып жатсам, айтады, бұндай мерекені қыздыратын қыздар деп жатады. Қыздары мекен жоқ, ұлдары мекен қазір білеміз. Сондықтан нәжердегі жігіттердің бәрі азеге сізге үміт артып отыр. Сіз туымызды, жігіттердің туын
көтеріп ұстайды деген сеніммен отырып бар ғой. Қазір екеуіңізге осы мектеп табалдырығында қалай оқыдыңыздар, қазір білімдеріңізді сынайын деп тұрмын қазір бар ғой. Білімдеріңізді сынайын деп тұрмын. Мен айтқаным сол ғой жаңа. Ер жігіттердің арасынан бір жігіт шықты дегенде азамат, азамат деді. Я қыздардан деген Заринаны шапалақпен шығарды ортаға, я. Енді қазір бір-бір сұрақтардан қояйын. Енді қыздың жолы жеңішке ғой. Қыздан бастайын, я. Қыздан бастайын. Я, тарих пәнінен бастайын, тарих пәнінен, я. Тарих пәнінен қандай екен? Я. 1941-1945 жылы Ұлы Отан соғысы болды. Сол Ұлы Отан соғысында осы қазақтарға қазды тұрған немістер, яғни басшылары Гитлер. Сол Гитлердің киген үстіндегі костюмінің цветі. Және де сол костюмнің төс қалтасында бір қағаз хат болды. Ол хат кімге жолданған? Жауап. Сталинге. Цветі, костюмнің цветі қандай болды? Қара. Точно. Қара деді. Как будто бір Гитлердің қасында болған адам сап айтып қойды. Қара болды, Сталинге жолданды деп қояды. Жауап дұрыс емес, өтірік. Есеп 1-0 болып тұр қазір. Енді ағамызға сұрақ қойып көрейін, ағамызға сұрақ қойып көрейін. Мынау енді математика жағынан қойып көрейін азеген сізге, математика. Ойланыңыз, мұқият тыңдаңыз. 30 қосу 30 тең 60. 60 емес. Не деген жауап мынау? Қанша тойға барамын ғой, 30 қосу 30 десем ойланып тұрады. Анарды айтып жатады. Соны айта алмайды ғой бір ағаларымыз ше. Аз екен ойланбастан 60 деп дұрыс жауаппен қабылдады. Сондықтан да есеп 1-0. Жігіттер қауымы алда. Ал енді мынау не жағынан қояйын, кәдімгі элементарный сұрақтардан қояйын сізге. Өмірдегі алайшы, машинада доңғалақ болады. Қанша доңғалақ болады? Есеу. Төртеу? Төртеу дейді. Дұрыс емес, запасымен бесеу болады. Запасымен бесеу. Бесеу болады. Енді аз еке, сізге тағы бір мүмкіншілік болып тұр. Ойланыңыз, мұқият ойланыңыз. Адам баласында сол аяқ болады. Және қандай аяқ болады? Оң аяқ болады. Оң аяқ болады. Неткен жауабы. Мен осы уақытқа дейін адамда сол аяқ барын білдімдерді, оң аяқ барын білмейіппін ғой мен. Керемет. Не деген білімді. Ұстаздар, жігіттерге керемет берген егесіздер білімді әлім бар ғой. Тамаша. Мына тамада да дұрыс емес. Мына тамада жігіттер жаққа жақтасып кетті деп жатыр ғой. Иә. Мынау енді қыздарға жақтасын десеңіздер, өздеріңізге қыз тамада тауып алыңыздар. Міне. Осындай керемет көңіл күйді көтеріп отырайық. Осы бүгінгі 82-лерді жігіттердегі мінекей өнеге болатын Азамат ағамыз бен Зарина қыздарыңызды бір шапалақпен жайғастырайық. Шапалақ соғып қойыңыздар. Енді мынау құрметті қонақтар, енді ортаға шығып асып алып тізгінді алып осы кереметті басқосудың мынау енді бастауын алып жатқан бұл асаба кім болды деген көңілдеріңізді сұрақтырған шығар. Мынау өзімді таныстыра кетейін. Иә, назарларыңызды бермен қарай бұрсаңыздар, мынау аяғы қылтырықтай, мынау мойны жұдырықтай, мынау көйлегін шешсе қабырғасы көрінетін ойбай бишерай. Мынау қампиған қарны болмаса да қалқиған құлағы бар. Мынау жас бала біздің 20 жылдық бас қосуымызға неге жетіп келді демеңіздер ардақты ағайын. Қазақ айтады, ақылды кісіден сұра, кісі рұқсат берсе кішіден сұра деген. Мынау жастығымызға қарамай, осындағы ағаларымыз бастығымызға қарап, мынау ұлылардың төрінде, қарашоқының елінде, Кербұлақтың жерінде, Жетісудың беліндегі болып жатқан тойларымызды басқарып беруге. Сонау Шардараның жағасы, Шымкенттей қаласы, Шәмші қалдаяқты тұрған данасы,
ұлы жүздің ұрпағы туыстаған Төлебейдің ұрпағы менің есімім Нұрқасым болады. Құрметті Қарашоқы ауылының құрметті қонақтары, тұрғындары, орталарыңызда Шымкенттің баласы орын тауып отқанда Қарашоқының ағайыны бір шапалақ ұрады. Шығара! Бәрекелді, мына бөтен емеспін. Шымкенттің тумасымын, бір әулеттің тұлғасымын. Шыққан жерім Сергеліде киелі, Қоңырақтың жиені, Арқынның күйеуі, Қаңғының сәсетін найманның бажасы болам ардақты ағайын. Сондықтан да араларыңызда туған туысқандар болып отса, бір қошемет салып қойсаңыздар. Достар! Бәрекелді, ал кеше құрметті ұстаздар, құрметті бүгінгі мерекелік қонақтар, ендігі бүгінгі тамаша ақтілетті әрмен қарай жалғастыратын осы 82-ші жылға түлектерді бірінші сыныптан, яғни қолға әліппені алдырып, А әріпін үйреткен және төртінші сыныпқа дейін жетекшілік ұстаздық еткен осындағы ұлағатты ұстазымыз отыр. Ортаға шақырайын Асынтай апай, Раушан апай, және де төртінші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін тамаша қылып, көрікті қылып өсірген осында Күләш апайымыз отыр. Сондықтан да атын алған ұлағатты ұстаздарымызда құрметті қошеметті отырға шақырайын. Ұстазымыз болған, мынау тамаша аналығы мен, даналығы мен білімлерін кеуделеріңізге толдырған біздің ұлағатты бастауыш сынып, және 11-ші сыныпқа дейін жетелеп жеткізген ұлағатты ұстаздарымыз. Мінекей, аман болыңыздар, мерекелеріңіз құтты болсын, талмаңыздар, енді өмір жастарыңыз ұзақ болсын деп, өздеріңіздің ол қыздарыңызға ақ тілекті бастасаңыздар. Құрметті 82-ші жылғы менің сүйікті кішкентай ұрпақтарым, яғни менің кішкентай балаларым, мінекей ер жетіп, бүгін 20 жыл өтіп, мінекей ол егер туса сол кезде бала 20-ға келеді екен, мінің өте көп уақыт, былай қарасам. Осындай уақытта мінекей сендер азамат болып, әр үйдің жанұясын басқарып, бірің жаң отанына, бірің отағасы болып келіп отырсыңдар. Айналайын, сендердің осындай құрметтеп, бізді әліппен танытып, бірінші рет қол ұстатып, А деген әріпті қалай жазу керек, қалай оқу керек, соны біз үйреткен, ол кезде әлі балабақша жоқ, бірден үйден келеді, қиындықтарды көрсекте, міне ол қиындықтарымыз, міне көзімізге көрініп, қазір бірдей азаматша болып отырғандарыңа өте қуаныштымын. Яғни мен бақыттымын. Осындай ұстаздық не алғаныма өзім бақытты болып сезініп отырмын. Құрметтен алдында, бұның алдында 2-3 сынып оқушыларым шақырып, онда да болдым. Міне енді соңғы осы сынып оқушылары осы соңғы менің нем. Мені өгізді 55-ді екем, кішкен 55-ді екен жасырақ қой, мені 76-ға келем бейін. Сендерді осынша жасқа келгенде көріп, жаңағы кейбіреулеріңді, түрлеріңді танымай, танысып жатқаныма өте қуаныштымын, бақыттымын. Жастарым ұзақ болсын, мінекей оразайына келіп отырған осы оразай қабыл болсын. Барлықтарың үйінде жанұяларың аман болсын, өздерің әке шешелерің сияқты бол, әке шешемен бірдей болдық қой біз. Әке шешелерің не тілесе, тілегімізде бір, тірегімізде бір болдық. Осы сендер жаңағы оқып келсеңдер,
біліп келсеңдер, біз қуанатынбыз. Оқымай келсеңдер, жазбай келсеңдер, ренжіп, жүрегіміз сол үйде де сол ойлайтынымыз оқушыларымыз болатын. Өз баламыздан да сендер ойлайтынымыз, шыны керек. Енді айналайындар осындай сендерді көріп, жүздеріңді көріп, өте қуаныштымын. Бақытты болыңдар, жанияларың аман болсын. Немере сүйіңдер біз сияқты, шөбере сүйіңдер. Жастарың мен құсап 76 түгіл 80-90-қа кеңдер. Өздерің жаңағы ұстаздарыңды сыйлап осындай кездесуге келе беріңдер. 20 жылдық емес 30 жыл, 40 жыл, ары қарай 50 жылға дейін кездесіп жатыр осы адамдар. Рахмет сендерге, бауырларымызға. Бәрекелді. Осы Алтынай апайымыздың білім нәрін алған осында қыздар бар ма? Қол көтерсінші қыздар. Мәссаған, көбісіне сіз беріпсіз ғой апа. Тамаша, иә, осы қыздың бәрі сіздің қызыңыз. Осы қыздың бәрін ұзаттыңыз, өсірдіңіз, өндірдіңіз, білім бердіңіз. Сондықтан да сіздердің барар жерлеріңіз пейіш болсын, иншалла. Құдай қаласа айтып жатқан ақ тілектеріңіз қабыл болсын. Мынау қызды ұзаттыңыз деп жатырмын. Иә, өзіңіздің де қанша қыздарыңыз ұзатып, немере шөбере сүйіп жатсыз. Мінекей, аналық тамаша ақ тілек қабыл болсын. Мынау менің өзі осы тұрысым, мен де екі қызды ұзаттым. Екі қызды бердім. Екі қыз беріп отырмын мен де. Иә, садикке де садикке беріп отырмын. Иә, садиктің өзіне беру қиын екен. Сондықтан да осыған дейін өсірім жеткізген сіздің еңбегіңіз өлшеусіз. Иә, аман болыңыз, қартаймаңыз. Иә, тамаша шаршамай, ортамызда күліп ойнап жүре беріңіз деген келеді. Енді тамаша тілекті келіңіз. Ал құрметті шәкірттерім, кешеден бері мына қасиетті Рамазан айында дастархан жайып, көпшіліктің басын қосып атқан ниеттерің қабыл болсын, дұға тілектерің қабыл болсын. Сендерге тілерім зор денсаулық, ұзақ өмір, отбастарына амандық, достықтарына адалдық, еңбектеріңе табыс, табыстарыңа береке берсін. Қайда жүрсеңдер де аман болыңдар. Еліміздің елеулі, халқымыздың қалаулы ұл-қыздары болыңдар. Бақытты болыңдар. Менің ең сүйкімді де сүйікті ұлдарым мен қыздарым. Бүгінгі тойларың құтты болсын, тойларың тойға ұласа берсін. Кешеден бері мінекей өте жақсы тілектер айтылып жатыр. Мына Рамазан айында қабыл болсын, бұл кісілердің айтқан тілектері бәрі алланың қолына шалсын. Әрқайсының енді өздерінің еңбектерінің жолында тек қана жеміс тілеймін бақыттарына. Өздерің өсіріп отырған бұл қыздарымның қызығын көріңдер. Мен осы тойдың бәрінде айтамын, мен бақытты анамын. Себебі мен уже немере сүйдім. Мысалы Камчаттың қызын мен оқытып, былтыр оңға бітірді. Сонда биыл қуанышты бітіріп жатыр мысалы. Олар уже олардың балалары, мен немерелерім. Уже шөбере сүйген анамын мен. 71 жылғы көкірсіптен уже мен шөбере сүйдім. Сендер де сондай шөбере сүйге жазсын. Енді бұдан кейін өздерінің балаларын үйреніп, қыздарын үйреніп, ұзақ сол тойларда бастарын бірге берсін. Мен сендермен әр уақытта мақтанамын. Не тілеймін енді? Барлықтарыңа денсаулықтарың мықты болып, әр уақытта жұптарың жазылмасын деп айтқым келеді. Және осында қожым сетін отыр ғой, баяғыда жиналуға рұқсат бермейтін осы класты өзі 39 оқушы. Қожым сетінде құлағыңыз қалды сырға, сізді жиналма десеңіз де, біз тығылып-тығылып жиналып жүрдік ол деді. Бірақ бірінде білген жоқсыз сіз. Біраз Айман Тұқышбайына көріп қойыпты балаларыңыз, сонымаған. Сенің балаларың кез тасы дұр, кілем тасы жүрдіңіз. Үнде не, дұрың шығарма деді Маймұрдың класасы болғанан кейін. Сонымен қожым сетінде алға соғып талайыңызды жиналдыңдар. Білдіріп келе осындар, молодцы. Мен өзімді осы кластарыма айтатын, осыларға да айтын талайыңыз. Қыздарға сықырмаңдар, ақырын күнді ол кезде телефон жоқ қой. Оларды сықырықтар ол өздерінің бір. Өздерден
видит порой, только что, сон кой корм. Кой, бронь часть кормит, а мне дети часть на вершине кормит. Сон, надо его именно открыть, а потом на... Сол ойынды көріп, күлі батырмын деген көкке шыққандарды көрдім. Сон кейін бар, сондағы біраз ата-аналарымыз жоқ екен, енді ол кісілердің жатқан жерлері жайлы болсын, имандары жолдас болсын. Біраз нені еске алдым. Сон кейін тағы не айтайын деген. Бұдып қалдым ше, айтатын білем бәрін. Бар жақсылық болсын, аман есен болыңдар. Қайда жүрсеңдер де аман болыңдар. Алда анау Жамбылда тұрады, Найда Жамбылдан келіп отыр. Талдықорған, Алматы, жан-жақтан келіп отыр балардың бәрі. Енді бұдан кейін 30 жылдық кездесуде, 40 жылдық кездесуде бастарын қосыла берсін әр уақытта. Әр жылдың өзінің бір ерекшеліктері бар. Қазір сендер жассыңдар, ауылға келгілерің келді, ауылға келдіңдер. Енді 30 жылдықта қалаға ғашқыларың келеді. Қалада бүтін жерде ешкім жоқ жерде кездескілерің келеді. Тек қана осы жұрттарың әр уақытта жазылмасын деп тілегім келеді. Аман болыңдар. Бәрекелді. Енді Күләш апайымыз айтып жатыр ғой, 82-лердің өзінің ысқырығы болады. Сол ысқырығы мен тауып алатынмын деп жатыр ғой. Бәріңіз бірге мафия болған екесіздер, директорларыңызға айтпай біраз вечерлерді ұйымдастырған екесіз. Өзіңіз осы 82-лердің руководителі болыпсыз ғой өзіңіз. Сондықтан да осылай тамаша болып ақ тілектеріңізді арнап жүре беріңіздер. Ақжаулығы жарасқан, ел аузына қарасқан, ақ самайлы, алтын құрсақты, ұлағатты ұстаздарымыз аман болсын деп, сіздердің құрметтеріңізге осы ұл-қыздарыңыздың тамаша әзірленген сый-сияпаты бар екен, табыстауға рұқсат етіңіздер. Бір шапалақпен білдірейік жүрген көңілімізді, көңіл күйімізді. Сауынсақтай осында тамаша айтылатын, бриллиант, осындай комплект деп айтатын өзің тамаша. Ұстаз тұл деп атады ғой, мұны Әсел мен Альбина мен өзінің шәкірттерін, қазір менің орынды басып мұғалым, нәкісі математик. Осыдан алдың жылы ғой демен шығармашылы есеп берді ауданда, сонда бас жүлден жеңіп алды Әсел. Құрметті, біздің құрметті ардақты ұстаздарымыз, менің құрдастарым, сыныптастарым, қош келдіңіздер, той құтты болсын деген келеді. Рамазан айында өте күшті түсіп отыр. Енді құрметті ұстаздарымызға кішігірім сыйлықтарымызды тапсыруға рұқсат етіңіздер. 20 жыл, 20 жазым, 20 көктем, 20 жыл осы шақты жырлап өткен. 20 жыл жатыр сонда бар тақтырым, қас қағым болғандай қырлап өткен. Күн келді түлек әне жырқалатын, тарихтан 20 жылдық нұр таматын. Келді олар артта қалған балалықтың, ән қылып көтерсем деп шырқап атын. Тақтырын тура жазып өткеніне, келгендей бала кездің көктеміне, оралды олар міне ұстазына, оралды олар міне мектебіне. Сағым жыл жанғалауы жағар отты, олар да күні кеше бала отты. Бүгінде жігіттері әке атанып, қыздары сәбилерге ана отты. Емес пет кеше олардың бала көрер, өзгертіп уақытта сала берер. Есейіп, ержетсе де ұстаздарға ән сол түлек болып қала берер. Осы ғой өмірдің де наданды ұнандырмағы, жұлдызын жарқыратып жандырғаны. 20 жыл, 20 көктем, 20 жазда сан түрлі болды олардың тағдырлары. Құрметті, аяулы, ардақты ұстаздарымыз. Енді біздің кішігірім сыйлығымыз бар, орамал тон болмайды, жол болады деп, әр қайсына Асылтай апайға, Раушан апайға, Күләш апайға тарту етейік деп едік. Әр қайсына алтын сақина, 1999 түлектердің атынан, 82-лердің атынан, ардақты ұстаздардың атынан.
Ай, тамаша! Сәлем!
Ай, бәрекелді. Баршыларымызды келіңіздер, ағыздарымызға шақырамыз. Бәрекелді. Мінекей, ұлағат ұстаздарымыз ақтілегін жолына орданы биігі бөліп, баршамыздың көңілімізді бір көтерді. Келіңіздер, төрлетіңіздер. Құрметті 20 жыл егерлері бітіруші, мінекей мектеп бітірген түлектер, осы Қарашоқы елі тамаша Кербұлақ ауданында орны бөлек, тамаша ауыл табиғаты және де ауыз бірлігі жарасқан, сондай түтіні түсіп түтілген ауыл десем артық айтқан емес. Өткенде бір қызық оқиға болды менде. Алматы қаласында бір үлкен тойды басқарып жатсам, сонда тойдың ортасында осы парида сияқты үлкен тәтеміз ортаға шықты, және де қасына бір ағам ортаға қосылып шықты дағына, микрофонды менен алды дағына айналайын балам, мына тойды керемет басқарып жатырсын. Мына келесі тойы қай жерде болады деп маған. Сосын мен ана аға тәтеме мақтанып тұрып, келесі тойым жер жәнаты жетсу, Күреңбелдің берінде Сарыөзекке қарасты Қарашоқы ауылының төрінде 82-лердің 20 жылдық кездесу, бас қосу, тамаша мерекесін басқарам деді. Сөйтсем ана ағам мен тәтем маған былай деді. Ай балам, Сарыөзектегі Қарашоқыға бірінші рет бара жатсың ба деді маған. Сосын мен иә дедім. Сөйтсем ана ағам мен тәтем маған былай дейді. Балам, Қарашоқыға баруға не стоит деп қояды. Не қып? Не қып деп мен де сұрадым. Неге десем, ол жақта шаң мен топырақтан басқа түк жоқ деп қояды. Масқара. Сосын мен ана ағам мен тәтеме қарап тұрдым, дағын ағамның сөзді айтқан сөзді айттым. Масқара дедім. Ана ағамның көзіне тік қарадым, дағын аға дедім. Разговор жоқ. Кербұлақтың Сарыөзектің Қарашоқының даласында шаң мен топырақ бар дедім. Сол шаңды жұтқан адамның маңдайында бағы бар дедім. Себебі Кербұлақтың даласында арпа менен дәні бар дедім. Жандары жайсаң жаны бар дедім. Қора толған малы бар дедім. Дастарханда наны бар дедім. Тауларына қарасаң шыңдарында қары бар дедім. Қара шоқылай ауылы тағы бар дедім. Ол аз десең Шоқан Уәлиханов бабамыздың мұражайы тағы бар дедім. Әрбір Кербұлақтың Қарашоқының жігіттерінің бойында жол барыстай жалы бар деді. Қазақ батырларының қаны бар деді. Қыздарының бойында иманы мен ары бар деді. Сондықтан көп сөйлемей ағатай Қарашоқының топырағын бетіне жағып ал деді. Кербұлағым жайна, сен мерке қайда. Бәрекелді, бірақ енді тура бұлай деп айтқан жоқ мен. Бірақ енді айтқым келгені, осы Кербұлақ туралы, Қарашоқы туралы, ауыл туралы біреу жаман сөз айтатын болса, мен де бір асабаларыңыздың бар екенін ұмытпаңызды. Жасай берсін Кербұлақ! Кербұлағым жайна, сендерге қайда, арта берсін менің елім. Күреңдерім менің, қасиетті жерім, өркенесін қорлағым сенің. Сарыөзегім менің, Кербұлағым менің, өркендесін ұрпағың сенің дейді. Өркендесін ұрпақтарыңыз өркендесін. Тал жапырағымен қымбат болса, адам ұрпағымен қымбат деген. Осы ауылымыздың Құдай қаласа жалынды жастары білікті де білімді болып, Қазақстанға ертеңі үшін алаңдайтын ел болып тұрсын дегендер бір қошемет солай жадырақтарға.